Аймақта жыл басынан бері электронды мемлекеттік сатып алу жүйесіндегі процестерден 2 миллиард теңгеден астам қаржы үнемделген. Бұл туралы сала басшысы Жанзира Ерсейітова журналистерме өткізген баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Осы кезге дейін облыста жалпы соммасы 45 миллиард 558 миллион теңгенің көлемінде 938 тапсырыс электронды мемлекеттік сатып алу жүйесіне жарияланған. Аяқталған конкурстар мен аукциондардың қорытындысымен үнемделген 2 миллиард теңгеден астам қаржы тапсырыс беруші мекемелерге қайтарылады. Басқармадағы басты жаңалық шілде айынан бастап мемлекеттік сатып алулар бюджеттік бағдарлама әкімшілерімен бірлесе жариялануда. Сондай-ақ басқарма тарапынан 2014 жылдан бері мемлекеттік сатып алу бойынша мүмкіндігі шектеулі азаматтардың құқықтарының сақталуына да баса назар аударып келеді. Осы жылы мүгедектердің қоғамдық бірлестіктері арасында 450 миллион 610 мың теңгеге 219 мемлекеттік сатып алу өткізілген. Мемлекет сатып алу үшін пайдаланатын ақшаны оңтайлы және тиімді жұмсау заман қағидаттары болып табылады. Жалпы үнемделген 2 миллиард 282 миллион қаржының 631 миллионы немесе 28% облыста барлық тапсырушылардың тиесілі болса, 1 миллиард 655 миллион теңге қаржы немесе 72% басқарманың үлесі екенін атап өткім келеді.